АКШ президенті Джо Байденнің Польшаға сапары жалғасып жатыр. Ол кеше кешке Варшавада ел алдына шығып сөйлеп, өзінен бірер сағат бұрын Ресей халқына жолдау жасаған президент Владимир Путиннің батыс Ресейді басып алғысы келеді дегенін жоққа шығарды. Bir yıl burun әлем Киевтің құлауына дайын болды. Мен қазір ғана Киевтен келдім. Киевтің құламағанын берік әрі нық тұрғанын айта аламын. АКШ пен Еуропа елдері Ресейді жоюға не оған бақылау орнатуға ұмтылмайды. Байден НАТО-ның Киевке табанды түрде көмек көрсететініне уәде берді. Варшавадағы король сарайының алдында Польша президенті Анджей Дуда да өзге елдерді Украинаны қару-жарақ пен қаржымен қолдауға шақырды. 21 ақпанда Ресей президенті Украинаға соғыс ашуға мәжбүр болғанын айтып батысты кінәлаған. Ол Украина билігін неонацистер деп дәлелсіз айыптаған. Байден Еуропада жүргенде Қытай Компартиясы орталық комитетінің сыртқы істер жөніндегі кеңесін басқаратын елдегі ең ықпалды саясаткер Ван И Ресейде Путинмен кездесті. Оның сапарынан белгілі болғаны Қытай төрағасы да алдағы уақытта Мәскеуге бармақ. Күн тәртібіндегі негізгі мәселе Мәскеу мен Пекиннің қатынасын нығайту. Халықаралық қатынас қазір қиын жағдайда. Бипайлар жиі ыдырап кеткен соң да ол жақсармады. Керісінше ушыққан сипат алып барады. Осы ретте Қытай мен Ресейдің халықаралық аренадағы қарым-қатынасы әлемнің тұрақтылығы үшін аса маңызды. Бұл кездесу АҚШ-тың Қытайды Ресейге қару-жарақ беріп көмектесіп отыр деген айыптауы тұсына тап келді. Қытай айыптауды жоққа шығарған. Bloomberg агенттігінің жазуынша Пекиннің Украина Ресей соғысына байланысты бейбіт жоспары бар. Бұны растаған Қытайдың Біріккен ұлттар ұйымындағы өкілі жоспар жақын арада ашық жария болатынын мәлімдеді. Соғыстың басталғанына 2 күннен соң тура 1 жыл болады. Біріккен ұлттар ұйымы дерегінше соғыстан Украинада кемі 8000 бейбіт тұрғын қаза тауып 12000-і жараланған.